21-ші ғасыр әлеуметтік желінің қарқынды дамыған заманы, заман талабына сай қылмысында түрлері көбейді. Қазір үйден шықпай-ақ арам пиғылды азаматтар өз ойларын жүзеге асыруда. Жалпы қоғамда резонанс тудыратын фейк ақпарлар легін жасөспірімдер таратса не болмақ? Жаза қолданыла ма? Құзырлы орган өкілдері не дейді? 2001 өнілген ұялы телефонда түрлі мәліметтерді кездестіріп жатамыз. Оның анық-қанығына жетпей жатып, басқаларға таратамыз. Ал түбі жаза боларын білеміз бе? Ал егер жалған мәліметті жасөспірімдер балалықпен жүктіп таратса не болады? Халықтың немесе мемлекеттік ұйымдардың немесе басқада мекемелердің күнделікті жұмысына кедергі келдіруде осының салдарынан. Аталған санаттағы қылмысты жасаған үшін қылмыстық кодекске сәйкес әрбір 14 жасқа толған азамат Қазақстан Республикасына қылмыстық жаза жауапкершілікке тартылуға тиіс. Сонымен қатар осы санаттағы қылмыстық құқық бұзушылықтарды жасөспірімдер жасаған жағдайда оларға да қатысты айыппұл немесе де бас бостандығын шектеу немесе бас бостандығын айыру жазасы қолдануға мүмкіншілік бар. Жасты таңдамайтын бұл қылмыстың түбі жаза. Баршаға мәлім сенсация хабарламаларға елдің барлығы құмар. Төбе шашты тік тұрғызып құлақ көтеретін бұл мәліметтерден аулақ болған абзал. Тахмина Тәліпжан, Нұрқадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, 77 News.